Бәйтерек ауданы аумағында үш күн бойы дала және орман өрттері болып, алдын ала болжам бойынша 200 гектар жер отқа оранды. Желдің әсерінен бірнеше саяжай қоғамдарының аумағы өртенсе, солардың бірінде 31 жер телімі дүние мүлкімен түгел жанып кеткен. Алапат өрт туралы тілші сюжетінде. Алдымен өрт ошағы Теректі ауданына қарасты Әйтеев ауыл маңынан шыққан. Жайық өзенінің жағасындағы құрғақ шөп от қоранып, күшті желдің әсерімен аумағы ұлғайыпты. Өрт уақытылы оқшауланғанымен тілсіз жау келесі жерден қылтиып шықты. Теміржол бойынан басталған өрт өзенінің келесі жағасына ауысып, саяжайларға түскен. Саяжай серіктестігінен 11 адам қауіпсіз аумаққа көшіріліп, абырой болғанда ешқандай қайғылы оқиға тіркелмеді. Саябақтықына жайық деген бар ғой. Айтып отырық қой, 31 үймен қоралар өртеніп кеткен. Вот, солардың соның дейтін ішінде өртенгендердің бүгінгі ішін кешез дедік. Бүгін олардың дейтін қожайындарын білмейміз. Көбі дейтін бір 3 жыл болмаған дейді, 5 жыл болмаған дейді. Кейбіреуі бар ғой, үйлерін кәдімгі ана кірпіштерін алып кеткенде сатып алады дейді, кірпіштерін алып кетеді, фундаменті қалады. Содан кейін қасында бір қорасы нелер қалып қойған. Саяжай иелерінің есіне салар болсақ, өрт салдарынан болған шығындарды анықтау үшін облыстық төтенше жағдайлар департаментіне келіп жолығуға мүмкіндік бар. Шығын актісінің көшірмесін алып, атқарушы орган қызметкерлеріне өтініштерін тапсыру керек. Соңғы 3 күнде тіркелген ең ірі өрт Бәйтерек ауданына қарасты Озерное ауылында орын алды. Онда 150 гектар қураған ағаш пен орман алқабы жанып кетті. Өрт тек бүгін сөндіріліп, тиісті сала қызметкерлері қалпына келтіру жұмыстарына кірісті. Сонымен қатар Шолпан елді мекенінен 30 тұрғын қауіпсіз аумаққа көшірілді. Кешкілікте келіп, бұл түнде өрт сөндірдік. Оның қашан басталғанын, қай уақытта басталғанын мен айта алмаймын ғой. Түнде келіп, бұл ауылдағы өртке сөндіру жігіттермен бір 10 шақты сөндірдік. Өртті енді мына неден басталған дейді? Жайықтың бойына енді қаланың кісілері бәрі келеді ғой, солар келіп енді содан түскен сияқты. Өртті сөндіруге төтеншеліктердің тарапынан қол күші мен техника жеткілікті болыпты. Атап айтқанда өрттерді сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінен 125 қызметкер мен 8 бірлік техника жұмылдырылған. Полиция департаментінен 10 қызметкер мен 4 бірлік техника және орман шаруашылығы басқармасы да өз күштерін тілсіз жауды ауыздықтауға жұмсапты. Осы жерде орман өрті тіркелді. Бұл жерде айта кету керек, бұл өрт деген далалық жерден келгенден акиматтың жерлерінен. Мысалы айтыпты сондай, енді ана Озерное ауылының маңында болған өрттерде бұл енді бұл саңырауқұлақ терушілерден сосын балықшылардан болған өрт деп есептейміз. Енді Желаевтың маңында болған өрт ол біздің мемлекеттік орман қоры жерлеріне бұл дачыстан келген. Енді қазіргі санақ бойынша 145 гектардай жер өртенді деп есептеп отырмыз, оның де 48 гектары орманмен көмкерген жерлер. Бұл кісілердің салғырттығынан келген өрттер. Бүгінгі таңда өрт болған аумақтардың шығынын есептеп қалпына келтіру жұмыстары басталды. Жалпы 3 күнде облыс бойынша 45 жану дерегі тіркеліп, төтеншеліктер осынша мәрте атқа қонған. Өрттің негізгі шығу салдары табиғат аясында демалушылардың жауапсыздығынан болып тұр. Лоқпан Елеу, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық ақпараттық бағдарламасы үшін.